Зайсанға Қытай азаматтары келіп жатыр. Кеше әлеуметтік желіде тараған ақпарат зайсандықтардың зәресін алып түн ұйқысын қашырды. Әсіресе Қытаймен шекаралас тұрған Сарытерек және Айнабұлақ ауылының тұрғындары көшеге шығып ауруханалардың алдына жиналды. Олар шекараның жабылуын талап еткен. Бірақ дүрлігуге негіз жоқ болып шықты. Иә, жергілікті әкімдік бұл ақпараттың жалған екенін айтқанымен дерттен қауіптенген халық тарқай қойған жоқ. Ақыры оқиғаға облыс әкімінің өзі араласуына тура келді. Бүгін Даниил Ахметов ауданға арнайы ұшып барып, шекарадан бірде-бір шетел азаматын өткізбеуге уәде етті. Гүлжан Марқабаева рет-ретімен. Зайсан аудандағы Сарытерек және Айнабұлақ ауылдары Қытаймен шекаралас. Көрші елде қауіпті вирус етек жайғалы. Ауылдағы ағайының көңілі күпті, құлағы түрік. Аудандық ауруханада Қытай азаматтарын емдейді мыс деген жалған ақпаратқа сенімсіздік танытқанмен сездіктеніп отыралмай көшеге шыққан. Әкімдік бұл ақпараттың жалған екен айтып түсіндірді. Халықтың күпті көңілін басу үшін бүгін ауданға облыс әкімі Даниил Ахметов арнайы барды. Шекарадан бірде бір шетел азаматы өтпейді, деді әкім. Мемлекеттің азаматтары өтпейді, тек қана қазақстандықтар. Неге десеңіз, ол біздің қанымыз ғой, өз біздің қазағымыз. Таможенде қызметкерлері жүр, байқапшағайдың ешқандай не жоқ, бәрі тыныш. Сурет, төрт рет бүгін халықпен кездестім, үлкен келісімге келдім. Біз келісім комиссия құрдық, барлық қазіргі көп айтылған мәселені аз уақыттың ішінде қарауымыз керек. Міне, барлық халық таратылды, бір де бір мәселе жоқ. Бірақ та ол енді қиын әңгіме болды. Келісім алды, қазір мен өзі келісім комиссияны өзім басқарам, оның ішінде 15 мүшелері болады, барлық зайсандықтар. Шығыс Қазақстан облысында Қытаймен шекаралас Майқапшағай және Бақты кеден бекеттері бар. Қазір екі бекетте штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Санитарлық дәрігерлер өткен кеткендерді бақылайды, тепловизорлар орнатылған. Бүгінгі таңда Бақты кеден бекетінде коронавирусқа бойынша жағдай тұрақты. Бүгін, яғни 20-шы ақпан күні 2020 жылы Қытай Халық Республикасынан кеден бекеті арқылы бір ғана жүргізуші өтті. Басқа Қытай Халық Республикасының азаматы немесе Қазақстан Республикасының азаматы Қытай Халық Республикасына қарай немесе Қазақстан Республикасына қарай әлі өткізілген жоқ. Қытай Халық Республикасынан кіргізілген Қытай халық азаматтары жоқ, шетел азаматтары жоқ, Қазақстан жылы кірген. Екі елді ортасында автобус тоқтатылған қатынасы. Жүк көлігі, жеңіл көліктер, жолаушылар күнделікті болатқан жағдайда өткіземіз. Бүгін Қытай аумағынан 6 шығыс қазақстандық азамат елге кіруі тиіс. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов олардың денсаулықтары жөнінде мәлімет беріп, коронавирус белгісі анықталмаған хабарлады. Дегенмен оларды 14 күндік карантиндік мерзім күтіп тұр. Зайсан аудандық ауруханасының жанында 20 орынға шақталған инфекциялық бөлімше бар. 6 біздің өзіміздің қазақ елінің азаматтары, соларды енді елге кіргізбей, елден қуамыз деген сөз енді көтерілмеу керек менің ойымша. Әрине, олар азаматтардың сол шығыс Қазақстанның сол ауданның тұрғындары, олардың туыстары бар, ата-аналары бар. Олар сау адамдар, ауру адамдар жоқ арасында біздің ақпарат бойынша. Сонымен олардың негізгі карантиннің принципі ол жаңағы изоляция. Сондай-ақ бүгін сала министрі Жапониядағы круиз лайнеріндегі екі қазақстандықтан коронавирустың табылмағанын мәлімдеді. Ал қалған екеуі бойынша анализдің қорытындысы әлі шыққан жоқ. Айта өту керек, бұған дейін Жапониядағы круиздік лайнерде 4 қазақстандықтың бары хабарланған. Ал қазақстандықтарды Қытайдан эвакуациялау шарасы әлі де жүріп жатыр. Бүгінгі баспасөз мәслихатында министр Уханьнан эвакуацияланған Украина азаматтарының арасында екі қазақстандықтың бірі не үшін қалып қойғанды айтып берді. Расында жоспарланған екі азамат болған, бірақ бір азаматтың денсаулық жағдайына байланысты, денесінің температурасына байланысты Қытайдың дәрігерлері самолетқа отыруға рұқсат берген жоқ. Ол әрине дұрыс деп ойлаймыз. Консулдық қызмет солармен тікелей байланысты. Біріншіден әрине біз қазір солардан ақпарат күтіп отырмыз, бұл науқастың жағдайы қандай. Ауруханаға жатқызылды ма, немесе үйінде карантинде болды ма деп. Енді біз енді ойлаймыз, енді Құдай қаласа деп айтуға болады, бәрі дұрыс болса, одан кейін басқа мүмкіндік қарастырып, басқа рейс болса да, немесе басқа мүмкіндіктерді қарастырып, елге арылу мәселені біз көздейміз. Қазақстан коронавирусқа қарсы қорғанысты күшейте түседі. 6 ақпаннан бастап келген 488 мыңнан астам азамат тексерістен өткен, бірде бір азаматтан вирус тіркелген жоқ. Яғни Қазақстан коронавирустан таза. Гүлжан Марқабаева, Аян Сәрсенбаев, қорытынды жаңалықтар.